Сол комиссия ай қарап отырма деген ой туады. Оңтүстік Қазақстан облысында балалар лагерден қашып жатыр. Қазығұрт ауданының мектеп оқушылары жер ұйыққа демаламыз деп барғанбыз, керісінше қиналып қайттық дейді. Мәселенің анық-қанығын тілші білді. Жер ұйық демалыс орнына барған мына үш жасөспірім тілшілерден көмек сұрап келіпті. Айтуларынша Маша шатқалындағы лагерде арқа-жарқа демалудың орны тамақтан тарығып, бассейннен ұшынып қайтқан. Кей күндері түскі асқа қара нан мен сары майды да місе тұтқан. Сосын пол түртіңдер дейді. Біреулер бізді ұрады. Ағай бізді ұрады, тісіміз жуылсақ та. Асқанда да тап, не тышқандар жүреді, сол асқанның ішінен аламыз. Не пасуда сыртта тұрады шам болып, соқта өзіміз жақып, майларын сыртта тұрады, соқтан өзіміз ап келіп ане аламыз. 15 мың теңге төлеп, балаларын демалысқа жіберген ата-ананың да өкпесі қара қазандай. Көңілі толмай көмек сұраған ұлдарының артынан іздеп барғанда, лагердегі тазалықтың жоқтығын өз көзімен көргенін айтады. 4 бала жататын жері, жататын жерде 10 баладан жатыр, 15 баладан жатыр, тығылып, тығыз, матрастары түйнек-түйнек. Жастықтары кірлас, және жерде санитарка деген жоқ. Мәселенің ақ қарасын білу үшін демалыс орнына арнайы барған тілшілер қауымы да біраз келеңсіздіктердің куәсі болды. Расында да 300 бала тар бөлмелерді қысылып, қымтырылып жатады. Ал жеткіншектер жүзет деген бассейнде шаң-тозаң былай тұрсын, құрт құмырсқа қалқып жүр. Қарашыбын қаптаған қоймада нан туралуда. Тамақ таратып жатқан мына аспазшының отырысы да көңіл көншітпейді. Бірақ сала мамандары лагерьде бәрі талапқа сай жасалған деп ақталады. Қала дейіндегі де тамағы да толық талабына сай. Осы күнге шейін бір бала ішім етісім деп ешқандай ондай несі болған бізде. Тамақты күнделікті алып келінеді. Айтуларынша Қазығұрт ауданында демалыс орны болмағандықтан осы жерде жалға алыпты. Сөйтіп биылғы демалысты ұйымдастырған. Мұнда тәрбиешілермен қатар 6 аспаз бен тазалықшылар да бар. Тәртіп бұзған жағдайлар тіркелмеген. Сондықтан ата-аналар мен балалардың байбалам салуы негізсіз дейді. Айнұр Ақпаева, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық арнасы, оңтүстік Қазақстан облысынан.